Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін бізде қалай модты қосу деген, модты қосу дегенді үйрететін боламын. Так, ол үшін бізге так онымен шығамыз. Сосын мен қазір, ё-моё, сіздерге көрсетіп жіберемін. Мынаған кіресіздер, осы неге, осы балтаны түсіріп тұрғанда соған кіресіздер да, сосын қазір осыған кіресіздер. Мынаны өйтіп тастайық. Вот, мынаған кіресіздер, сосын, ойбай, сосын мына жақта қалаған модтарыңызды қосасыздар да, қалаған модтарыңызды қосасыздар. Сосын сіздер де Майнкрафтқа кірсеңіздер, шығып тұрады қазір. Дұрыс шықпауы мүмкін или дұрыс шығуы мүмкін, мен білмеймін, шыға ма, шықпай ма екен. Сосын «скачать» деген басасыздар. Соны ананы екі алмада бар, шыға берді. Сосын мына жақта «Майнкрафт» дегенге кіресіздер. Сосын қалаған Майнкрафтыңызды қазір қосылсын. Міне, көрдіңіздер ме, шықты. Міне, көрдіңіздер ме, шықты осындай. Енді модты қосу үйретемін. Так, осыған кіресіздер, сосын басасыздар да, сосын мына жақта не модтарыңыз бар. Сосын мына жақта «любой» басасыздар. Сосын мынаны естіп тұрасыздар, «сандықты қосу» деген басасыздар. Сосын мынаны басасыздар. Сосын мына жақта шығып тұрады, басып тұрасыздар да, бір картаға кіріп кетесіздер. Осыған кіресіздер. Осындай модты қоса аламын мен. Сіздер де қосып тұрсаңыздар, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер, қандай видео түсірсін деп. Сосын қоңыраушаны басып кетіңіздер. Так, шықпай қалыпты. Или мына жақта бар емес па? Күнде тығылып тұра береді. Жоқ екен, достар. Қазір мен сізді, мен келесі бөлім шығарсын, келесі бөлімде шығарсын десеңіздер, сол кезде көрсететін боламын. Сол кезде көрсетемін. Ал сау болыңыздар.